Қайырлы күн болсын, Ерболдың оқырмандары! Астана бізде бүгін екінші күн. Қайтадан сабақта Айгүл ханым. Дұрыс айттым ғой есіміңізді? Иә. Кейде қыздардың аттарын шатастырып аламыз да. Вот бүгін андай күшті ауа райы болып тұр бізде. Бұндай ауа райында қасқыр мінезбен, арыстанның жүрегімен, динозаврдың көзімен, пілдің күшімен айдайтын ауа райы болып тұр. Сол себептен асықпай, асықпай, ептеп ептеп жүріп келе жатқан жайымыз бар. Айгүл ханымға сәттілік тілеп қояйық. 2 күн болды ғой, неғып отырсыз, әлі үйрене алмай деп қойсаң. Әзіл ғой, әзіл. Әзіл күлкі витамин, анда санда аспирин деген сөзіміз бар. Енді кеше ғана жаттап алғанмын ғой. Қазір біз тар көшелерге бара жатырмыз жаттығуға. Мына Тұран көшесі вечный пробка. Енді бұл жер газ бере береміз. Тұранда тұратындарға жалынды сәлем.